Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде елге қызмет хабары. Судьямыздың бүгінгі қонақтары Талдықорған қаласының әкімі аппаратының басшысы Андабеков Жеңіс Саятбекұлы. Сондай-ақ Талдықорған қаласы әкімінің кеңесшісі әдеп жөніндегі уәкілі Садырқұлов Ербота Ғабитұлы. Судьямызға қош келдіңіздер. Рахмет, қош көрдік. Жалпы елге қызмет хабарында көбіне мемлекеттік қызметкерлер осы студиямызға келіп, тікелей эфирде өздерінің саласына байланысты сұрақтарға жауап беріп жатады. Енді тікелей эфир болғаннан кейін көрермендер де хабарласып жатады. Бүгін арнайы уақыт бөліп келгендеріңізге көп-көп рахмет. Енді алғашқы сұрақ Жеңіс Саятбекұлы. Жалпы қала әкімдігінен келіп отырғаннан кейін аппарат басшысы болғандықтан осы қала әкімдігі олардың қызметкерлері жайлы айта кетсеңіз. Жалпы бұл әкімдікте қанша адам қызмет жасайды? Сол жайында кеңінен айта кетсеңіз. Сұрағыңызға рахмет. Жалпы статистикалық деректерге көз жүгіртсек, 2023 жылдың 1 қазанында қаламызда 203 мың тұрғын бар екен. Сол 203 мың тұрғынға Талдықорған қаласы әкімдігі құрамында қызмет көрсететін 118 қызметкер бар. Яғни біздің штаттық санымыз осы қала әкімінің аппараты және қала әкімдігіне бағынысты мемлекеттік мекемелердің барлық қызметкерлерінің штаттық саны 118. Бүгінгі күнде нақты саны 111 мемлекет қызметші қызмет көрсетуде. Енді жаңа өзім айтып өткендей 203 мыңға 118 қызметкерді шағатын болсақ, бір қызметкерге 1720 адамға қызмет көрсету қажеттілігі бар. Бұл енді жалпы осы Жетісу облысының аудан қалаларын арасында ең жоғары көрсеткіш. Біз облыс орталығының мемлекеттік қызметшілері болғаннан кейін біздің қызметкерлерге деген халықтың талабы жоғары. Біздің қызметкерлер неғұрлым көп мемлекеттік қызмет түрлерін көрсетеді және азаматтардың арыз шағымдары да жиі түсіп жатады. Енді қала облыс орталығы болғаннан кейін жалпы айтсақ, енді Талдықорған қаласы әкімдігіне бағынысты 15 жергілікті атқарушы орган бар. Оның 13-і әртүрлі саладағы бөлімдер болса, екеуі ауылдық округ әкімдіктері, бұл Өтенай ауылдық округ әкімдігі және де Еркін ауылдық округ әкімдіктері болып табылады. Енді жалпы енді асыра айтпаймын, Талдықорған қаласының әкімдікте қызмет ететін қызметкерлерінің барлығы біліктіліктеріне сай, жоғарғы білімді, білімді мамандар деп айтсам артық айтпаған болар едім. Енді мына ұлттық құрамына келетін болсақ, барлық қызметкер 100% ол қазақ ұлтының азаматтары мен азаматшалары. Енді мына гендерлік мәселеге көз бұрсақ, жалпы осы біздің әкімдікте қызмет атқаратын 118 адамның 111 фактік болса, соның 59 ер адамдар және де 52-сі әйел адамдар қызмет атқарады. Жалпы қызмет атқаратын мемлекеттік қызметкерлердің орта жасына келетін болсақ, бізде 36 жас. Бұл дегеніміз осы қала әкімдігіне қарасты қала әкімі аппаратының қызметкерлер жас қызметкер болып есептеледі. Бұл енді жақсы көрсеткіш деп өзіміз есептейміз. Сонымен қатар енді біздің осы 111 мемлекет қызметшіміздің 95% жоғары білімді қызметкерлер, мына сапалық құрамында жоғары білімді. Біздің қатарымызда магистрлері бар. Осындай азаматтар Талдықорған қаласының халқына қызмет көрсетуде. Осы қала әкімдігіне. Жалпы мына білім деңгейіне байланысты айтып отырсыз ғой. Оның жаңағы жоғары білім болуы, жаңағы магистрлік бір академиялық атақтарының болуы мысалы, оның жұмысқа тұруына мысалы көмек бола ма? Міндетті түрде мына енді әрбір мемлекет бос Б корпусындағы мемлекеттік әкімшілік лауазымға орналасу үшін оның бекітілген біліктілік талаптары болады. Ол талаптарда мысалы бөлімге байланысты бос мемлекеттік әкімшілік лауазым бар бөлімнің қызметіне байланысты біліміне де қатысты талаптар болады. Әрине ол жоғарғы білім болу керек, жаңағы кәсіби білімі болу керек деген сияқты. Сонымен қатар егер мына ең төменгі лауазым болса мемлекеттік органдағы, онда жаңағы орта кәсіптік біліммен де мемлекеттік қызметке кіруге болады. Әрине енді біздің басты мақсатымыз осы мемлекеттік қызметкерлердің сапалық құрамын жақсарту, өз қатарымызға жаңағы магистрларды, ғылым кандидаттарын шақырту мәселесі. Бұл күнделікті біздің
жумуш тартынде жасалып аткан эмгектерибиздин бири. Энди ошо суроолорго аша түшсөк, жалпы мамлекеттик кызматкерлерге кандай талаптар коюлат? Бүгүн таңда энди ошо Казакстан Республикасынын мамлекеттик кызмет тууралуу заңыбыз бар. Ошо заңга сайкес ошо мамлекеттик кызметке кирүү, аны өткөрүү жана мамлекеттик кызметтен чыгуу маселелеринин баарлыгы нормативдик түрдө эрежелер бекитилген. Энди ар Казакстан Республикасынын азаматы, мисалы мамлекеттик кызметке кирем, халкыма кызмет этип, элиме эңбегим сиңдирем десе, онда бир нече талабы бар. Ол биринчиси вакилеттүү орган менен бекитилген ошо тестилөө багдарламасы бар. Сол тестилөө багдарламасынан өткөндөн кийин барып, бекитилген заңнама талаптары боюнча тест тапшыргандан кийин барып, өзүнүн жеке касиеттери боюнча экинчи тестилөө багдарламасы бар. Содан өткөндөн кийин барып, конкурстук рәсимдерге катышып, аңгелесүү процессине катышат. Сол жерде байкоо аркылуу жеңимпаз, мисалы, үмүткер аныкталып, ал биликтик талаптарына сай болса, анын билим деңгээли, эңбек өтүлү барлыгы сай болгон жагдайда азамат мамлекеттик кызметке кире алады. Бирок бүгүнкү күндө энди ошо мамлекеттик кызматкерлердин сапасын арттыруу, кәсиби мамлекеттик аппарат куруу жолунда ошо Казакстан Республикасынын мамлекеттик кызмет иштери агенттиги бар. Бул ошо мамлекеттик кызмет саласын дамытууга, сону бакылауга, мамлекеттик кызмет саласынын жумуш деңгээлин арттырууга багытталган вакилеттүү орган. Сол себепти сол вакилеттүү орган менен бүгүнкү күндө ошо мамлекеттик кызмет тууралуу заңнамага биршама өзгөрүш енгизилди. Ону энди жиктеп айтар болсак, биринчи кезекте ошо аудан арасында не болмаса облус арасында мамлекеттик органдар арасында ротация деген угум бар. Мамлекеттик кызматкер бир жерден экинчи жерге өзүнүн кәсиби биликтилигин арттыруу үчүн жумушка ауысат, башка калага ауысуу мүмкүн. Сол кезде Жеңис мырза, кечирим өтүнөм, бир көрөрменибиз кабарласып отур экен. Сурагын тыңдасак, сонун сөзүн жалгастырабыз. Саламатсызбы? Мен 4-чи курс студенти эдим. Келеси жылы буйрса дипломдалсам, мамлекеттик кызметке калай орналассам болот? Кандай бизге жумуш тартиби карастырылган? Стаж сурай ма? Сага катышты кичине өздөрүңүздүн пикирлериңизди айтсаңыздар. Мамандыгыңыз кандай? Экономика. Жакшы түшүнүктө, рахмет сурагыңызга. Сурагыңызга рахмет. Жаңа эн мен өз сөзүмдө ошо маселени тарката баштаган эдим. Жалпы камилет жашына толган Казакстан Республикасынын азаматы, билими бар, орто кәсиптик, не болмаса жогорку билими бар азамат мамлекеттик кызметке түшө алады, эгер анын шектеулерине сайкес болсо, жанагы соттун кандай да бир шектеүү болмаса, ден саулугуна байланыш шектеулер болмаса, ондай азамат мамлекеттик кызметке келе алат. Мамлекеттик кызметтин кире алат. Жаңа айтып өткөндөй, арнайы тестилөөдөн өтөт, одан кийин байкоого катышат, конкурска катышат, содан кийин жарыяланган бос мамлекеттик акимчилик лавазымына ошо талаптарга сайкес болгон жагдайда мамлекеттик кызметке кабылдана алатын болады. Жана де жаңа сөзүмдү ал карай жалгастырсак, ошо сурактын жалгасы иретинде бүгүнкү таңда мисалы мына орто билим орто кәсиптик билим мекемелеринде не болмаса жогорку билим ордаларында мына мамлекеттик грант менен окуп билимин аяктаган жана де мына дипломдук багалоо бар го, GPI дейт. Сол GPI багалоо 3-33 балдан жогорку бал алган азаматтар ошо аудандык жана ауылдык деңгээлде төмөнгү турган лавазымдарга эч кандай конкурссуз мисалы тикелей тагайындалуу мүмкүндүгүнө ээ болду. Бул дегенибиз мына аулдан чыккан жаштарыбызга үлкен колдоо, мына жогорку билими бар, билим деңгээли жогору жана GPI баалы жогору биздин жаш азаматтарыбыз, замандаштарыбыз мамлекеттик кызметке келе алады. Сонымен катар да Клим 5-ке окугандар деп айтууга да болот го энди. 4 аз. 4 аз Клим 5-ке окуган. Энди мамлекеттик кызмет жаңы өз сөзүмдү айтып өттүм го, мамлекеттик кызматкерлердин сапасын арттыруубуз керек. Бул мамлекет башчысынын мамлекет алдында койгон бирден бир максаты, миндети. Сол себепти да билимди көз ашык көкүрөк ояу жаштардын ошо мамлекеттик кызметке келүүнө жол ачылып жатır. Сонун ичинде жана ауылдык жерде мамлекеттик кызметтен өтүп, ауылдык жерде өзүнүн билимин, билигин шыңдаган адам болошокто аудандык жерде де, облустук жерлерде эч кыйналмай жумуш иштөөгө мүмкүндүгү бар деп эсептелинет. Жалпы мына коомдо сөзүңүздү билейин, бир энди
сондай бир пикир бар го жанагы мектепте 2-3 мен окуган бала жанагы компаниянын башчысы болуп отурат, кийин ал 5-4 мен окуган сонун кызметчиси болуп жумушка кирет деп жана күлүп жатат го ортада мисалы. Энди сиздин сөзүңүзгө карасак, үздүк окуган мамандарга жалпы жол ашык. Әрине, мен енді ондай бір қоғамда бізде енді қоғам мүшесіміз ғой, ондай мәселелерді бізде қалжыңдап айтып жатады. Қоғамда үй арасында, ағайын туыстың ортасында, бірақ десек те бүгінгі күні білімдінің жолы ашық. Білімді жас, білімді азамат әрине өзінің орнын табатынына сөзсіз. Бүгінгі таңда жалпы қоғамымызда, жалпы мемлекетімізде, оның ішінде осы мемлекеттік қызметте білімді азаматқа деген барлық қолдау жасалған. Сонымен қатар мына енді соңғы бір өзгерісті айтып өтейін. Мына қандай да бір облысымыздың, не болмаса облыстардың, Қазақстанның қай аймағы болса да өзінің бір спецификалық даму динамикасы, даму салалары бар. Мысалы, Жетісу облысы аграрлық сала деп атамыз, я, аграрлық облыс дейміз. Анау батыс өңірлеріміз мұнай өңірі деп атамыз. Сондай мысалы бізде мысалы туристік потенциалды дамыту бойынша мемлекет басшысы нақты тапсырмалар қойылып жатыр. Осындай салалық бағдарламаларды дамытып жүзеге асыру мақсатында мысалы контракт жолмен мемлекеттік қызметке сырттан қызметкер алу мүмкіндігі қазіргі таңда қарастырылған заңнамамен. Сол саланың мысалы өзіңіз айтқандай бизнесте жақсы үлкен жетістікке жеткен азаматтар не болмаса ғылыми салада жүріп, сол саланың жаңағы анау төменінен бастап барлық мәселелерін білетін азаматтарды қандай да бір өңірде, қандай да бір аумақта сол мәселені дамыту үшін мемлекеттік қызметкерлер қызметке біз контракты жолмен шақыра аламыз қызметке. Бұл да бүгінгі таңда мемлекеттік қызметкерлердің сапасын арттыру, ең бастысы халқымыздың әл-ауқатын жақсарту мақсатында мемлекет тарапынан жасалып жатқан жақсы жұмыстардың бірі десек. Сол айтылған мысалы ауыл шаруашылығында да мықты ғалымдарды сол саланың мәселесін шешуге тартуға болады. Әрине, әрине. Сондай мүмкіндік бүгінгі таңда қарастырылған заңнамамен. Жалпы мына мемлекет қызметкерлерінің оның ішінде мына әкімдіктің өкілдері халықпен кездесу жасап жатады. Өзімізде кейде енді куәгер боламыз. Сол жерде кейде әртүрлі сұрақтар қойылып жатады. Енді мен ойлаймын, мемлекеттік қызметшіге мына сабырлық, шыдамдылық деген қасиеттерді өте керек қой деймін, иә. Себебі енді мына Ербота мырза мына әдеп жөнінде уәкіл ғой енді. Кейде жаңағы шыдамай әдепсіздік танытып қою да мүмкін мысалы мемлекеттік қызметкер, иә. Енді Ербота мырза бұл әңгімені кейінірек жалғастырайық. Қазір көрерменіміз бар екен, сұрағын тыңдасақ. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Менде бір сұрақ бар еді. Әкім жеке қолына қалай кірсе болады, менде бір сұрағым бар еді. Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Сұрақты естідім. Әкімнің жеке қабылдауына қалай кірсек болады? Жалпы мына Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес ол әр деңгейлерде әкімдер, бөлім басшылары, әкімнің орынбасарларының азаматтарды қабылдау, жеке және заңды тұлғалардың өкілдерін қабылдау заңнамамен бекітілген. Біздің Талдықорған қаласы әкімдігінің ресми парақшасында осы азаматтарды қабылдау күндері барлығы көрсетілген, заңнамамен бекітіліп айқындалып қойған және сол жерде ресми сайтымызда және де әлеуметтік желідегі ресми парақшаларымызда осы байланыс телефондарының барлығы көрсетілген. Мен қала әкіміне жеке келетін болсақ, біздің Талдықорған қаласының әкімі Ернат Дүйсенбекұлы Бәзіл әр айдың екінші сейсенбісі күні қабылдау жүргізеді. Мысалы, алдын ала жазылған азаматтардың барлығын шектемей қабылдау жүргізіп жатыр да, ол біздің әлеуметтік желіде әрдайым жарияланып жатыр. Енді әр жаңағы айдың екінші сейсенбісі күні біз енді 50-60 тұрғынды қабылдайды. Қала әкімі, ешқандай шектеу жоқ, әр азамат өзінің мәселесі бойынша арнайы жазылып заңнамамен бекітілген өзінің рәсімі бар жазылудың, соған жазылса болды, ешқандай шектеу жоқ. Сонымен қатар енді шұғыл түрде мәселесі болып жатса, біздің Талдықорған қаласының әкімдігіне келсе, онда біздің қала әкімі, оның орынбасарлары, бөлім басшылары және мен аппарат басшысы міндетті түрде ол азаматпен жүздесіп, кездесіп, мәселесін мән-жайын біліп, қолымыздан келсе шұғыл шешім қабылдап, ал уақыт талап ететін мәселелер болса, арнайы бекітілген мерзімде жауабын беріп, мәселені шешуге тырысып бағудамыз.
бүгүн таңда. Жаксы, Ербот Амырза, әңгімені өзіңізбен жалғастырсақ, жалпы жаңағы әдепке байланысты мемлекет қызметкерлерге әдепке байланысты қандай талаптар қойылады? Соңғы уақыттарда бұл күшейтілді ме, қандай өзгерістер бар? Жалпы әдеп кодексіне келетін болсақ, ең алғаш Қазақстан Республикасының жаңа мемлекет қызметшілерінің әдеп кодексі Қазақстан Республикасының президентімен 2015 жылғы 29 желтоқсандағы 153 жарлығымен бекітілген болатын. Ал соңғы өзгертулер осы 2023 жылы 2 қарашада болды. Түзетулер мен өзгерістер. Енді жаңа әдеп кодексіне келетін болсақ, жаңа әдеп кодексі қызметтік әдеп нормалары белгілейді. Және де осы мемлекет қызметшілерінің адамгершілік қасиеттерін қалыптастыруға негіз болып табылады. Осы талаптарға тоқталатын болсақ, олар жаңа қарапайым болу, мемлекет және де азамат мемлекет мүдделерін және азаматтардың құқықтарына нұқсан келтіретін жаңағы әрекеттерге қарсы тұру, заңда белгіленген шектеулерді сақтау, жаңа мүдделер қақтығысын болмау, азаматтармен жаңа қарым-қатынаста әдептілік, сыпайылық таныту, және іскерлік әдеп пен ресми мінез-құлық жаңа қағидаттарын сақтау лауазымдық міндеттерді атқаруға байланысты жаңа кез келген сипатта жаңа құқыққа сыйымсыз уәделерді алмау, міндеттемелерді алмау және де осы жеке мәселедегі өзінің проблемасын шешу кезінде өзінің жаңа қызметтік жағдайын пайдаланбау. Жалпы осы талаптар қойылады, басты талаптар. Бұл талаптарды жаңағы мемлекет қызметшілері арасында бұзылмау үшін профилактикалық жұмыстар тұрақты жүргізіліп келеді және жүргізілетін болады. Әдеп кодексіне сәйкес мемлекеттік қызметшілердің әдебі 6 қағидатқа негізделген. Ол жаңағы адал ниеттілік, адалдық, әділдік, ашықтық, сыпайылық және клиентке бағдарлану. Жалпы енді осы Қазақстан Республикасының азаматы ретінде әрбір азамат сыпайылық танытып, мәдениет танытуға міндетті. Соның ішінде мемлекеттік қызметшілер осы Қазақстан халқының бірлігі мен ұлтаралық келісімді нығайтуға, мемлекеттік өзіміздің ана тілімізді басқа да тілдерді құрметтеуге, басқа да осы Қазақстан халқының салт дәстүрін құрметтеуге, жұмыс барысында өзінің шешімдерін әділ болуына, адал әділ болуына жаңағы міндетті. Жалпы енді тек жұмыс кезінде ғана емес, қызметтен тыс уақытта да мемлекеттік қызметші өзі қайда болса да 24 сағат ұмытпау керек осы мемлекеттік қызметші екенін. Қазақ болғаннан кейін той томалақтарда болып жатамыз. Бір кез келген жерде болса да өзін әдепті ұстау керек. Сол жалпы осы қызметтен тыс уақытта да адамгершілікке нұқсан келтіретін жағдайларға жол бермеуі қажет. Жалпы былайша айтқанда повод себепкер болмауымыз керек те. Сол басты талаптар осы, қағидаттар осы. Енді адами фактор ғой, енді әртүрлі жағдай болады. Жалпы осындай әдеп кодексін бұзған жағдайлар жиі кездесе ме? Және қандай жағдайлар болуы мүмкін сіздердің жұмысыңызда? Жұмыста енді қазіргі таңда жиі кездеспейді. Әр кезде осы жаңағы бөлімдермен, мамандармен кездесулер өткізіп, жиналыстар өткізіп, семинарлар өткізіп жатырмыз қазіргі таңда. Соңғы уақытта осы қала әкімі Ернат Дүйсенбекұлының айтуымен жаңағы интернет, инстаграм, жаңағы фейсбук мамандардың жаңағы анализ жүргізіп жатырмыз көптеген. Жалпы сондай әдеп кодексін бұзған жағдайда мысалы қарапайым халықпен кездесу кезінде бір білмеймін бір дөрекілік танытты дейік, немесе басқа өзінің уәкілеттігін пайдаланып жаңағындай бір қабылдау кезінде жеке бір мәселелерді біреу шешіп берді, біреулерді алдыға қойып деген сияқты. Қандай шара қолданылуы мүмкін? Сосының процесін айтып кетсеңіз. Енді бұл жерде әріптесім толықтырып өтейін. Жалпы егерде мемлекеттік қызметші осы әдеп кодексінде бекітілген талаптардың біреуін бұзған жағдайда, ол міндетті түрде ондай мемлекеттік қызметкерлердің тәртіптік жауапкершілігі қарастырылады. Ол тайға таңға басқандай әдеп кодексінде айқындалып берген осы мемлекеттік қызметші қандай болу керек, не жасау керек, киген киімі, сөйлеген сөзіне дейін айқындалған. Және Ербота Ғабитұлы әріптесім айтқандай, қазіргі таңда бұрын соңды болмаған әдеп кодексінде 6 негізгі қағидат енгізіліп бекітілді. Сол қағидаттар әрбір мемлекеттік қызметшінің айнасы,
Алдын астар багдары сол кагыйдатка сайкес болгон мамлекет кызметчи эч кандай жазага тартылмайт, эч кандай заң бузууга жол бермейт деген пайымыбыз бар. Ал ошо Талдыкорган калаасындагы мамлекет кызметчилердин ошо адеп кодексин бузбоо маселесин алдын алуу чаралары адеп жөнүндө өкүл менен кала акимдин тапшырмасына сайкес үлкөн кешенди жумуштар жүргүзүлүп атыр. Онун ичинде жана Эрбот ага битүү өзү айтып өттү го. Әлеуметтік желідегі мемлекеттік қызметшілердің іс-әрекеті бүгін таңда енді заман талабына сай әлеуметтік желі біздің өміріміздің айнасы болғанда іспеттес қой. Сол себепті де мемлекеттік қызметші әлеуметтік желіде де өзінің ұстанымды, өзінің жеке парақшасы бола тұра, ол жерде де қарапайым болу керек, ұстанымды болу керек. Артық азаматтардан, халықтан бізге бір жанағы кір келтіретін не болмаса біздің ісімізге бір күмән келтіретін әрекеттер жарияламауымыз керек, ондай әрекетке балмауымыз керек деген дүниелердің алдын алып жасап отырмыз. Ал егер де енді төрт аяқ тұлпарда сүрінет, азамат болғаннан кейін, пенде болғаннан кейін адам да сүрінуі мүмкін, бірақ енді қателікке бой алдырған мемлекеттік қызметші міндетті түрде қатаң тәртіпті жауапқа тартылатыны ол сөзсіз. Өйткені бұған барлық заңнамалық нормалар бар және де қала әкімдігінде бұл мәселеге қала әкімі бастап, әдеп жөніндегі уәкіл қостап, бұл мәселеге үлкен көңіл бөлінуде. Жалпы қоғам болғаннан кейін сыни пікірлер айтылады ғой. Енді өзіңіз айтып отырсыз, әлеуметтік желінің өзі қазір жеңіл ғой, кіре саласың, мысалы тіпті басқа бір парақшадан болсын жаңағы жаза салады, тіпті кейбір қызметкердің жеке басына байланысты бір мәселелер талқылануы мүмкін. Жалпы осы сынға көзқарастарыңыз қандай? Қаншалықты ашықсыздар? Енді сынға дұрыс көзбен қараймыз әрине, ашықпыз. Жаңағы Жеңіс Айтбекұлы айтып кетті ғой, адам болғаннан кейін енді мына ұлтымызда ұлы сөз бар ғой, сын түзелмесе мың түзелмейді дейді. Сол себепті де бүгінгі таңда біздің басшымыздың, қала әкімінің біздің алдымызға қойған мақсаты, міндеті ол сынға дұрыс жауап беру, сынға дұрыс әрекет ету. Өздеріңіз біліп отырсыздар, мына қала әкімі Ернат Дүйсенбекұлы қызметке келгеннен бері жалпы қаладағы халал қуалдың мәселесі оң қарқын алуда, оның ішінде азаматтармен осы кері байланыс орнатуда біз жақсы жұмыс жасап жатырмыз. Талдықорған қаласының әкімі, оның жанындағы орынбасарлар, бөлім басшылары халықпен тұрақты түрде ресми, бейресми кездесулер жиі өткізіліп жатыр. Және де осы әкіміміздің тапсырмасына сәйкес әлеуметтік желідегі кері байланысты орнату мәселесіне үлкен көңіл бөлінуде. Мына біздің ресми парақшаларымызда міндетті түрде пост жариялаймыз, жасалған жұмыс проблемалық мәселелер бойынша, соның астына енді сын міндетті түрде жазылады. Сол жазылған сынға біз міндетті түрде бір сағат, екі сағат көлемінде жауап беруге тырысып жатырмыз. Бөлімдерден тиісті ақпарат алып, сол сынның алдын алып, не болмаса сын емес, кей кезде көп жағдайда азаматтарымыз проблемалық мәселелерін жазады. Бір жердің жол жаман, бір жердің суы нашар, не болмаса бір аумағымызда жел тұрып ағаш құлады деген мәселелер көп жазылады. Сол кезде біздің міне баспасөз хатшымыз бар Талдықорған қаласы әкімдігінде. Сол баспасөз хатшымыз күнделікті 24 сағат десем өтірік алдамаймын, 24 сағат сол әлеуметтік желіні талдап барлық жарияламдарға бөлім басшыларымен бірге жұмыс жасай отырып уақытылы жауап беруге тырысып жатырмыз. Бірақ саны көп, бүгінгі таңда қолымыздан келгенше осы мәселені қолға алдық. Сонымен қатар мына Қызмет Лайф деген бағдарлама бар. Сол Қызмет Лайф бағдарламасы арқылы әлеуметтік желіде арнайы рубрика, сол жерде біздің бөлім басшылары міндетті түрде онлайн эфирге шығып көрсетіліп жатқан мемлекеттік қызметтері бойынша, жасап жатқан жұмыстары бойынша, жоспарланып жатқан жобалар бойынша осы әртүрлі деңгейде ақпарат беріп жатыр. Енді ашықтық қамтамасыз етудің бірден бір жолы қазіргі таңда енді әлеуметтік желі, осы әлеуметтік желімен тұрақты түрде жақсы жұмыс жасап жатырмыз. Десектен да алар асу алды, алдымызға үлкен мақсат қойдық, сол мақсаттарға жетуге ынталанып бар күш жігеріміз салып жатырмыз. Жақсы, Жеңіс мырза, енді бір сұрақ. Жалпы жаңа әкім келсе, енді жаңа адамдар қызметке тұрады деген сияқты бір жаңа адамдар күтіп жүреді. Бұл жалпы осыған көзқарасыңыз қандай, мына командамен ауысу деген сияқты мәселелерге? Жалпы осы өз басым енді лауазымды тұлға емес, жеке пікірім біріншіден. Біріншіден жеке пікірім осы біздің елімізде Қазақстан Республикасында командалық ауысым деген мәселенің болуы мүмкін емес. Себебі барлық мемлекеттік қызметке келетін азаматтар бұл жаңағы мен өз басында айтқан сөзіме сәйкес арнайы байқаудан өтеді, конкурсқа қатысады,
конкурстук комиссиянын талгамынан өтөт деген маселе бар. Ал энди лавазымды тулга ретинде айтатын болсам, я энди zaman talabına say, ömürdün ağımına say, ауыс-түйістер болып жатады, бұл жасырын емес. Кей мемлекет қызметшілеріміз басқа жұмысқа ауысып кетіп жатады, жоғарылап кетіп жатады. Не болмаса, семьялық, отбасылық жағдайларына сәйкес жеке кәсіпке ауысып жатады, бұндай мәселелер бар. Енді бүгін таңда Талдықорған қаласының әкімі Ернат Дүйсенбекұлы Бәзіл 1 шілдеден бастап осы Талдықорған қаласы әкімі лауазымына тағайындалды. Сол тағайындалған уақыттан бастап бірнеше мемлекеттік қызметкерлеріміз, оның ішінде басшылық құрамда жүрген бөлім басшылары басқа жұмысқа ауысты. Ол Алматы облысына, Алматы қаласының жергілікті атқарушы органдарына жұмысқа ауысқаны, иә, ол ақиқат. Бірақ сол азаматтардың орнына тағайындалған азаматтардың бәрі осы Талдықорған қаласының тұрғындары, тумалары, былай айтқан кезде, сол мемлекеттік қызметте, сол бөлімде бір емес бірнеше жыл бас маман, жетекші маман, сектор меңгерушісі болып жасап жүрген азаматтар тағайындалды. Ол енді қала әкімінің жеке осы ұстанымы, өйткені бүгінгі таңда президентіміз, Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы айтты, қандай да бір тағайындалулар, қандай да мемлекет аппараттағы осы бос лауазымға қызметкерлер тағайындау таза меритократия принциптері арқылы жүзеге асыру керек деген нақты міндеті бар. Енді білген білмеген тұрғындарымызға айтып өтейік, меритократия қағидаты дегеніміз бұл мансаптық жоғарылату кезінде қандай да бір мемлекет қызметшіні оның жеке қасиеттеріне, оның қабілеттеріне, оның сол мемлекеттік органға сіңірген еңбегін бағалай отырып жоғары ілгерілету болып табылады. Бір қуаныштысы, бүгінгі таңда Талдықорған қаласы әкімдігінде осы меритократия қағидатының жүзеге асыру, меритократия принциптерін жүзеге асыру облыс көлеміндегі ең жоғарғы деңгейде бүгінгі күні. Енді қарапайым мысал ретінде айтып өтейін, осы жол қатынастар, автомобиль жолдары бөлімі бар. Сол жерде бөлім басшысын болып тағайындалған азамат, осы Алтынбек Нұрбақыт деген азамат бар. Сол бөлімде 10 жылға жуық қызмет атқарған бас маманнан болып сектор меңгерушісі, сондай азамат бөлім басшысы болып тағайындалды. Жер қатынастары бөлімінде, сол бөлімде ұзақ жыл қызмет атқарған бас маманнан сектор меңгерушісіне дейін жеткен Назым Қаптағаева деген қарындасымыз бар, білікті білімді маман, сол азамат басшы болып тағайындалды. Осындай мысалдар көп. Бүгінгі таңда, және қайталап өтейін, Талдықорған қаласында осы меритократия принципін ұстану жоғарғы деңгейде болып тұр. Енді ол, мен ойлаймын, ол бірінші кезекте басшының ұстанымы дұрыс болса, басшының алға қойған міндеттері дұрыс болса, осы меритократия принципі міндетті түрде жүзеге асады. Бұл меритократия принципін жүзеге асыру тек қана азаматты жаңағы жеке қасиеттеріне қарай жоғары ілгерілетуден бұрын, бұлына орысша айтқанда институциональная память деген, институционалдық жады деген бір ұғым бар. Бұл мемлекеттік органда жасалып атқан жұмыстың ұжыммен бірге етене араласып, қандай да бір мақсатқа жету деген бір ұғым. Сол себепті басшы ауысқанмен жұмыстағы бөлімдегі жұмыс ауыспау керек, тоқтамау керек. Мына бөлімнің бірнеше жыл бұрын, не болмаса бір жыл бұрын жоспарлаған стратегиялық көрсеткіштері сол басшы ауысқанына қарамастан сол стратегиялық көрсеткішке жету керек қой. Мысалы, биылғы жылы бір екі көшенің жолы жобаланып қойса, басшы ауысып кеп басқа жолды жобаламау қажет қой. Сол жобаланған көшенің жұмысы аяқталу керек. Сол себепті де осы меритократия принципін жүзеге асырудың бірден бір себебі бұл мемлекеттік органда осы институционалдық жадыны сақтап қалу мәселесі. Дұрыс, осындай мәселе бар. Сол бөлімде жүрген маман басшы болып келсе, сол істі де жалғастыруына жеңіл болады, иә? Әрине. Енді мына бізде бір ұлттық ұғым бар ғой, және әр елдің жаңағы салты басқа, иттері қарағасқа дейді. Кей жағдайда біздің халқымыз енді ұлтқа жұртқа ұлттық мәселені көтеріп атады. Мысалы, әр елдің өз азаматтары билік басында болу керек, бөлім басқару керек деген бір қате ұғымдар. Мен өз басым келіспеймін. Неге десеңіздер, бәріміз, Қазақстанымыз біреу, жасап жатқан еңбегіміз біреу, президентіміз жалғыз, ол кісінің бізге қойған нақты міндеттері бар. Сол себепті де қай қазақтың баласы, не болмаса қай қазақстандық әр ауданда, әр облыста сол жұмысты білек сыбана адал жасаса, сол еңбегі
нәтижелі адал болады деген сөз. Жеңіс мырза, кешірім өтінем, мен тікелей эфирдеміз, уақыт шектеулі. Әрине, өзіңіз айтқандай, бәрімізде бір мақсат, бір мүдде бар. Ол біздің осы еліміздің өркендеуі. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Арнайы уақыт бөліп келгендеріңізге көп-көп рахмет. Жалпы көрерменге қажетті ақпарат бердік деп ойлаймын. Көп рахмет. Қадірлі көрермен, осымен елге қызмет хабарының бүгінгі саны тәмам. Амандық, саулықта жүздескенше.